Бірі замандар байлығы мен мал дүниесі тасып жатқан бір бай болыпты. Сол бай бір күні үйінің алдында семіз қойды соғып, үйіне кіргізе алмай жүрген екен. Сол кезде жол үстімен кетіп бара жатқан алдар көсе ол байға кездеседі. Көсе байға: «Әссәлемағалейкум, бай мырза, қонақ болып кетсем бола ма?» деп әдепмен сәлемдеседі. Бай да сәлемге жауап беріп, қонақ болуына рұқсат береді. Үйге кіріп отырған соң, алдар көсе соғылып жатқан қойға көз тастап: «Мына қойдың еті қандай жемді болады екен?» деп жымиды. Бай мәз боп: «Бұл қой менің өз малым, өзі семіз, көп ауылға көрсететін малымды» деп мақтанып жатады. Сонда көсе: «Егер қойды бірге асып жерсек, мен сізге бір ғажап әңгіме айтып беремін» деп ұсыныс жасайды. Бай разылығын білдіріп, қойды асады. Қой етін жеп болғаннан кейін, алдар көсе уәдесінде тұрып, ел есінде қаларлық қызықты бір әңгіме бастап кетеді. Таңда көсе байға қарап: «Кеше қойды бірге жеп, сізді әңгімемен күлдірдім, енді сол еттің құны ретінде бір қой берсеңіз» деп айтады. Бай ашуланып: «Сен бір алдамшы екенсің, менің қойымды жеп, енді тағы қой сұраймын ба?» деп бақырып жібереді. Бірақ көсе оңай ғана тынбайды. Ол байдың үйінің жанына барып, елдің алдында байдың кедейге қой бермей қойғанын айтып, әңгімесімен барша жұртты күлдіреді. Бай масқараланып, ұялып қалады. Сонда амалы қалмай: «Жарайды, бір қойды алда көзіңге көрінбе» деп қой беруге мәжбүр болады. Алдар көсе қойды жетектеп кетіп бара жатып, қуанышпен: «Байлығын көп болғанмен ақылың кем екен» деп қояды. Солайша тапқырлығы мен ойырындылығы арқасында алдар көсе байды жеңіп, елге әділ болуды көрсетеді.